Адамзат жүрегіне айықпа шара салған екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталғанына 70 жыл толса да, сол жылдардың елесі, жүректерге салып кеткен сызаты әлі күнге дейін қарт майдангерлердің жадында. Мақтарал аудандық судьялар корпусы ардағым ардагерім айдары іс шара өткізді. Шараға студенттер мен жас мамандар қатысып, талымды өнеге алды. Қазақстан жастар орталығында өткен іс-шараға аудан басшылары, құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен студенттер қатысты. Басты мақсат ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңында сот саласында еңбек еткен ардагерлерді ардақтап, сый құрмет көрсету. Заң саласында еңбек еткен көп ардагердің бірі Айтжан Бекназаров ақсақал. Бүгінде 94 жаста. 7 май мамыр күні Австрияда соғыс бітті бізге. Соғыстан аман келдік. Бір мамандық жоқ. Мамандық алу керек дегенге ойға түстім. 2 жылдық заң мектебі ашылыпты деді. Осыған барып түсейін дедім. Оған не? 4 жыл соғысты өткізсік. 4 жыл оқысақ. 8 жыл қайда кетеді. Мынау 2 жыл екен. Осы 2 жылға барып түсейін дедім. Сөйтіп соған барып түстім. Ардағым, ардагерім акциясы аясында студенттер мен жас мамандар заң саласының ардагерлеріне өздерінің көкейлерінде жүрген сұрақтарын қойып, білмегенін сұрап жатты. Қиында жауапты мамандық иегерлерінің осынша абырой беделге жетулерінің сырын білмекке тырысты. Мынау өсіп келеатқан өскелең ұрпақтарға мынау аталарымыздың жағы батырлығын, сол аталарымыздың арқасында сол жеңіске қол жеткізгендігімізді, осы күнге жеткізіп отқанымызды көрсетейік деп мынау Мақтарал ауданында орналасқан сот корпусы осы ардағым ардагерім атты кездесу ұйымдастырып отыр. Кездесу соңында аудан өнерпаздары мен Жетісай драма театрының майталмандары 30 жылдардан сыр шертетін көріністер қойды. Патриоттық әндер шырқады. Мақтарал ауданынан Нұрлан Әлімбаев, Бауыржан Найманов, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.